сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар мен хамза атындағы нөмір жүз сегізінші жалпы орта білім беретін мектептің физика пәнінің мұғалімімін бүгінгі сіздермен қарастыратын сабағымыздың тақырыбы электр тізбегі және оның құрамды бөліктері кернеу электр тізбегі электр энергиясының көзінен электр энергиясымен жұмыс жасайтын құралдардан және оларды өзара жалғаушы сымдардан тұрады яғни мынау төмендегі суретте бізде электр тізбегі көрсетілген осы суретке қарайтын болсақ электр тізбегі қандай элементтерден тұрады ең бірінші мұн, тоқ көзі. бізде мынау ток көзі яғни бізде ток көзі болу керек одан кейін электр энергиясымен жұмыс жасайтын құралдар болу керек яғни бізде мына амперметр вольтметр, олар электр энергиясымен жұмыс жасайтын құралдар және осы ә, приборларды өзара жалғаушы бізде сымдар болу керек иә мынау көк түстегі бізде өткізгіш жалғауыш сымдар егер де осы тізбекті біз былай құрайтын болсақ бізде электр тізбегі пайда болады яғни түсінікті ғой электр тізбегі болу үшін бізде электр энергиясының көзі болу керек және электр энергиясымен жұмыс жасайтын бізде құралдар болу керек және де жалғаушы сымдар болу керек осылардың барлығы бізде электр тізбегін құрайды электр тізбегінде ток жүру үшін бізде тізбек тұйықталған болу керек тұйық тізбек болу керек де сым үзілетін болса бір жер қосылмаған болса ток көзіне онда тізбек арқылы ток жүрмейді электр тізбегін қосу тәсілдерін бейнелейтін сызбаны біз схема деп айтамыз яғни тізбекті қосу тәсілдерін бейнелейтін сызба бұл схема деп аталады мысалы бізде мынандай электр тізбегі көрсетілген осы электр тізбегінің схемасы келесі суретте көрсетілген яғни бірінші суретке қарайық бірінші суретте бізде электр тізбегі Мына бізде кілт иә мына кілт Мына бізде батарея ал мына бізде шам осы шамдар үшеуі бізде өткізгіш сымдар арқылы бір біріне былай жалғанып тұр иә енді осы тізбектің схемасы екінші суретте көрсетілген яғни қосу тәсілдерін бейнелейтін сызба схема деп аталады яғни бұл жерде қарайтын болсақ ток көзінің схемада белгіленуі шартты белгісі мынандай иә ал кілттің белгіленуі мынандай яғни осыларды біз бейнелейтін сызбаны схема деп айтады екенбіз ал мынау шамдың схемада белгіленуі шартты белгісі мынандай түрде белгіленеді екінші суретте электр тізбегін қосу тәсілдерін бейнелейтін сызба көрсетілген иә оны біз схема деп айтады екенбіз яғни схемаларда құрылғылар шартты белгілермен белгіленеді мысалы келесі суретте қарайтын болсақ бұл жерде төменде ә, кейбір құрылғылардың шартты белгілері көрсетілген ең бірінші қарайтын болсақ бізде мынау кілт кілттің шартты белгісі қоңыраудың шартты белгісі шам мына кедергінің шартты белгісі мұн амперметр реостат мына жерде вольтметр яғни осы кестеде физикалық құрылғылардың шартты белгілері көрсетілген барлық элементтердің шартты белгілерін біз мұқият қарап олардың қандай белгіленетіндігін білуіміз қажет ал енді келесі танысатын физикалық шама ол кернеу болып табылады кернеу дегеніміз бір кулон зарядты қозғалту үшін атқарылатын жұмысты сипаттайтын физикалық шама кернеуді біз у әріппен белгілейміз кернеу о яғни yani, осы ережеге сәйкес біз формуласын жазатын болсақ u тең а бөлінген q яғни yani, бір кулон зарядты өткізгіш арқылы қозғалту үшін атқарылатын жұмысты біз кернеу деп айтамыз кернеудің өлшем бірлігі вольт ал енді кернеуді өлшейтін құрылғы вольтметр деп аталады келесі суретте көрсетілген құрылғы бізде ол вольтметр болып табылады вольтметрдің ортасында мынандай в деген әріп жазылады ал енді вольтметрдің схемада белгіленуі е яғни оқушылар біз кернеуді у әріппен белгілейміз бұл жерде q дегеніміз ол заряд а дегеніміз зарядты орын ауыстыру кезіндегі атқарылған жұмыс кернеудің өлшем бірлігі вольт оны біз вольтметр деген құрылғы көмегімен өлшейміз вольтметрдің негізгі элементтері ол корпус шкала мына жерде шкала жазылған одан кейін көрсеткіш мына жерде көрсеткіш болады кенеудің қаншаға тең екендігін көрсететін көрсеткіш болады одан кейін терминалдар терминалдарды плюс немесе минуспен белгіленді және оларды айқындылығы үшін оларды әртүрлі түстермен ерекшелеп қояды яғни мына жерде қарайтын болсақ плюс ол қызыл түспен ал минус қара түспен көрсетілген ал енді оқушылар уольтметрді тұрақты ток тізбегіне қосқан кезде біз полярлықты сақтауымыз қажет мына жерде бізде ток көзі иә ток көзі мына ток көзінің плюс полюсі ал мынау бізде минус полюсы сонда вольтметрді жалған кезде біз плюс полюсінен шыққан сымды біз вольтметрдің плюсіне ал ток көзінің минус полюсінен шыққан сымды біз вольтметрдің минусына жалғайтын боламыз әрқашанда вольтметр тізбекке параллель жалғанады бұл жерде мынау кедергі сонда кедергіге вольтметр қалай жалғанып тұр параллель жалған тұр оқушылар электр тізбегін жинаған кезде біз вольтметрден басқа элементтерді басында жинаймыз одан кейін ең соңында біз вольтметрді қосуымыз керек яғни yani ең бірінші біз мынау ток көзінің плюс полюсіне өткізгіш сымдарды жалғап оны біз кедергіге жалғаймыз мынау бізде кедергі одан кейін өлкеі сымдар арқылы амперметрге жалғаймыз иә yeah, амперметрден тағы да ток терес теріс полюсіне жалғаймыз ал ең соңында вольтметрді біз мына кедергіге параллель жалғаймыз ал енді бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын болсақ электр тізбегі электр энергиясының көзінен электр энергиясымен жұмыс жасайтын құралдардан және оларды өзара жалғаушы сымдардан құралады электр тізбегін қосу тәсілдерін бейнелейтін сызбаны біз схема деп айтамыз бірінші суретте бізде электр тізбегі ал екінші суретте осы тізбектің схемасы көрсетілген схемада құрылғылардың шартты белгілері белгіленеді мынау кестеде бізде электр құралдарын шартты белгілері көрсетілген мұқият қарап олардың белгілерін үйреніп алуымыз қажет бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды егер бүгінгі сабағымыз сіздерге түсінікті болатын болса комментарияға өз ойларыңызды жазып қалдырыңыздар сабақтарды жіберіп алмас үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар назарларыңызға рахмет